Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілінің 11-ші сабағын бастаймыз. Бүгін қайталайтын тақырыбымыз мәтін және оның түрлері. Алдымен балалар ойын ойнап алайық. Тез тауып бөгелмей айт ойыны. Мен зат есім айтам, сіздер етістік айтып жалғайсыңдар. Солай жалаң сөйлемге айналдырамыз. Мысалы, қоңырау десем, соғылды деп тез жауап бересіздер. Ал ендеше бастайық. Көз, күн, жапырақтар, жел, найзағай, жаңбыр. Сендер етістік тауып айттыңыздар деп ойлаймын. Енді мынандай сөйлемдер шықты. Күз келді, күн суытты. Балалар, қалай ойлайсыздар, бұларды мәтін деп айтуға бола ма? Күз келді, күн суытты, жапырақтар сарғайды, жел тұрды, найзағай ойнады, жаңбыр жауды. Бұл сөйлемдер бір-бірімен байланысты, солай ма? Сондықтан оны мәтін деп айта аламыз. Бұл мәтінге қандай ат қоюға болады? Көз деп ат қоюға болады екен. Өте жақсы балалар. Ал енді мәтін дегеніміз не? Ережесін қайталайық. Мәтін мағына жағынан өзара байланысты екі не одан көп сөйлемнен құралады. Мәтінге ат қоюға болады. Балалар, бұл мәтіннің ережесін және мәтіннің қандай түрлері бар екендігін, мәтіннің бөліктері қандай екендігін және мәтіннің жазылу емлесін, қалай жазылады мәтін, соның барлығын маған жауап беріп, аудио жазбамен жібере қойыңыздар. Өте жақсы балалар, енді оқулықпен жұмыс жасайық. Оқулығымыздың 26-шы бетін ашамыз, онда 41-ші жаттығу бар. Оны біз әрі ауызша, әрі жазбаша орындаймыз. Мәтінді түсініп оқы. Тыңдаймыз. Адам таза ауамен демалады. Адам демінен шыққан ауа қайта жұтуға жарамайды. Ал таза ауа қайдан келеді деп ойлайсыңдар? Таза ауа ешқайдан да келмейді. Айналамыздағы ағаштар жарамсыз ауаны жұтып, өзі үшін қажетті иісті ұстап қалып, онымен қоректенеді де ауаны тазартады. Үйлердің айналасында, көшеде, аулада өсіп, жапырақ жайып тұрған ағаш неғұрлым көп болса, ауа да соғұрлым таза болады. Таза ауамен демалған адамның дені сау, көңілі қош болып, ұзақ өмір сүреді. Сол себептен бабаларымыз өмір жасыңды ұзартқың келсе, ағаш шектеп өсиет айтқан. Балалар, бұл мәтін не туралы? Оны мазмұндай қойыңыздар. Мәтіндегі негізгі ой қандай? Яғни, ағаштың адамға пайдасы өте көп екен. Және оны қорғауымыз керек екен, солай ма? Мәтіннің қандай түрге жатады? Және оның бөліктері қайсылар? Мәтін неліктен ағаш шектеп аталған? Қалай ойлайсың? Ал енді балалар, жазбаша бабаларымыздың өсиет сөзін көшіріп жазуымыз керек. Сол себептен бабаларымыз өмір жасыңды ұзартқың келсе, ағаш шектеп өсиет айтқан. Бұл жердегі тырнақшаның ішіндегі бабалардың сөзін көшіріп жазамыз. Үлгіге қарайық. Міне осылайша әдемі көркем етіп жазайық. Балалар, енді келесі жазбаша орындайтын жаттығуымыз 27-ші беттегі 42-ші жаттығу. Аң мен құсқа қорған, болған қалың не? Құлпырып көк өсер, құйған сайын не?
Бұл Тұрысбек Еділбаевтың өлеңі екен. Сұрақтардың орнына сөздер жазамыз. Ұйқасын тауып. Балалар, канеки, енді 43-ші жаттығуға қарайық. Табиғатты қорғау үшін не істеу керек? Соған пікір білдіруге арналған сұрақтар құрастыруымыз керек. Балалар, орманға барғанда өзімізді қалай ұстауымыз керек? Егер орманға тағам әзірлесек далада, да артымызды жинап кетуіміз керек, солай ма? Өрттен сақ болуымыз керек, ағаштарды күтуіміз керек екен. Бұл табиғатты қорғау ережелері. Ал енді балалар, өздеріңізге таныс Сергіту сәтін ойнайық, яғни бұл шығармашылық жұмыс десек те болады. Бұл жерде 3 сөз бердім. Аю, өзен, қарындаш. Сіздер бұл сөздермен сөйлем құрайсыздар. Мысалы, аю өзеннен қарындаш тауып алды. Аю өзенде қарындашпен жүзді. Және қандай керемет тағы басқа сөйлемдер бар. Құрастырамыз және 42-ші жаттығудың астынан бір жол тастап құрастырған сөйлемімізді жазамыз. Балалар, ауызша 44-ші жаттығуды орындайық. 27-ші беттегі. Бұл жерде сөздер берілген. Сөздерді мағынасына қарай орналастырып, өлеңді оқуымыз керек. Жерге бай, көлге бай. Шалқар, елім менің айдынды. Канеки, қандай өлең құрастыруға болады? Ойланамыз. Кішкене көмектесейін. Елім менің жерге бай. Ары қарай екінші жолын табыңыздар өлеңнің. Ал енді құрастырған болсақ, тексеріп шығайық. Елім менің жерге бай, айдынды шалқар, көлге бай. Өте жақсы балалар, сабағымыздың соңына келдік. Сабақ соңында бағдаршам әдісі бойынша кері байланыс береміз. Сау болыңыздар балалар.